Ақтөбеде 90-ға жоқ ұлт өкілі тұрады. Ел болашағының кепілі ауыз бірлігі екенін білетін бауырлас халықтар тату-тәтті ғұмыр кешуде. Олар бүгінгі мерекені бір адамда жұмыла тойлады. Тұңғыш президент атындағы орталық саябақта үлкен мерекелік шара өтті. 19 этномәдени бірлестіктің басын қосқан достық үйінің өнер ұжымдары ән мен биден шашу шашып қала тұрғындарына көтеріңгі көңіл күй сыйлады. Әрқайсысы өз ұлтының өнерін көрсетіп, салт-дәстүрлерін паш етті. Ал жергілікті шығармашылық ұжымдар түрлі байқаулар мен ойын-сауық бағдарламаларын ұйымдастырды. Қол өнері көрмесіне жергілікті шеберлердің қолынан шыққан бұйымдар қойылды. Саябақтың бір шетінде спорттық ойындар өтіп жатты. Достықты ту еткен бірлестік мерекесінде ынтымақтың үлгісін көрсете білді. Біздің Қазақстан үлкейіп жасап жатыр. Неге десен, біздің көп ұлт арасында біз тату тұрмыз. Орталықта біз өзіміздің мәдениетімізді, дінімізді, салт-дәстүрімізді оқып, үйреніп жаңадан жатырмыз. Тойларымыз құтты болсын, отбасымыз аман болсын. Балашағын игілігін тоймаша, яшарға насып болсын деп айтамын. Праздник единства, мира и согласия. Осы бірлік пен достықтың мерекесінде бәріңізді құттықтаймын және балаларымыздың жарқын болашағы мен бейбіт өмір үшін барша халықты бірлікті бағалауға шақырамын. Елімізде тек тыныштық болсын, мейрам құтты болсын.